Атырау облысындағы барлық 232 сайлау бөлімшесі бүгін таңертеңмен өз уақытында жұмысын бастады. Қазір өңірдегі сайлау процесін 28 халықаралық байқаушы қадағалап отыр. Сонымен қатар сайлауда бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссия өкілдері бүгінгі науқанның барысын жіті назарға алған. Олар облыс аумағында соңғы мәліметтермен біздің тілшілерімізбен де бөліскен болатын. Жалпы өңірде 12 жабық сайлау учаскесі бар. Олар әскери бөлімдер мен ішкі істер құрылымдарының бөлімшелері және денсаулық сақтау мекемелерінде орналасқан. Байқаушылардан қазіргі күнде алғашқы мәліметтер де келіп жетті. Қазақстан Республикасының сайлау заңына сәйкес барлық учаскелер уақытында ашылып, ешқандай заңбұзушылықтың болмағандығын хабарлады. Және барлық келіп жатырған сайлаушылардың көңілдері сондай жоғары, жақсы, көңіл күйде.